Сабақтың тақырыбы Ахмет Байтұрсынұлы «Адамдық диқаншысы» өлеңі. Ахмет Байтұрсынұлының білімді болуға оқу керек, бай болуға кәсіп керек, күшті болуға бірлік керек, осы керектердің жолында жұмыс істеу керек деген нақыл сөзін білім алушылардың қызығушылығын арттыру, мотивация беру мақсатында алдым. Оқыту мақсаттарына сай сабақтың мақсатын тілдік бейнелеу, суреттеу құралдарын қолданып авторға хат, өлең жазу деп алдым. Және сабақ критерийлерде оқу мақсатына сай құрылды. Білім алушыларды сабаққа ынталандыру мақсатында коллаборацияны арттыру ойыны оң нәтижесін берді. 2 рет ойын үзілгенімен, соңында 10-ға дейін ұжымдаса отырып санап шықты. Үй тапсырмасын тексеру, адамдық диқаншысы өлеңін жатқа айтқызу, үйренген сөздердің мағынасын ажырата білу, жалпы Ахмет жайлы білім деңгейлерін тексеру мақсатында Wordwall платформасында кездейсоқ доңғалақ сандық тапсырмасы тиімді болды. Доңғалаққа тек сөз тіркесі жазылған, ал білім алушылар ол сөздің мағынасын, жалпы ол сөз туралы толық мағлұмат айтып шығулары керек. Өткен сабақ бойынша троптың түрлері, яғни суреттеу, бейнелеу тәсілдері ауызша айтылып өтіп, Learning Apps платформасының бәйге сандық тапсырмасы арқылы ұйқас түрлерін қайталап өттік. Сабақта 3 оқу тапсырмалары берілген. Бірінші тапсырма Plickers платформасында берілді. Тапсырмалар троптың түрлері мен өлең құрылысына байланысты болды. Тапсырма балдық дескриптормен берілді. Өлең құрылысын анықтайды. 5 балдық тапсырма балдық бағдарлама өзі шығарды. Оның ішінде барлығы жақсы орындағанмен 3 білім алушы төмен бал алды. Қалғандары жақсы орындап шықты. Екінші тапсырма бойынша әдебиет үйірмесі әдісімен 2 балдық топтық жұмыс ұйымдастырылды. Топқа Flippity.net платформасындағы спиннер арқылы баяндаушы, сұрақ құрастырушы, қуғыншы, ізденуші топтарына бөлініп, топ басшылары сайланды. Топ басшыларының міндеті түсіндірілді. Бұл тапсырманы топ басшылары бағалады. Барлығы 2 балдан алып шықты. Оқу мақсаттарына сай 3-ші тапсырмада білім алушылар авторға хат, өлең жазды. 3 балдық тапсырма болды. Әсіресе Тыныштық Айдана, Бақытбек Нәсіл, Ақан Аяулымның өлеңдері тамаша шықты. Қалған оқушылар хат жазды. Хатты топта талдап, ең жақсы деген хаттарын тақтаға шығып оқыды. Білім алушылар ең қызық болған, ең қиын болған тапсырмаларды атады. Сабақтан алған қажет деген дүниелерін атап шықты. Бағалау критерийлері бойынша бірінші тапсырма бойынша 5, екінші тапсырма бойынша 2, үшінші тапсырма бойынша 3 балл қарастырылған. Бірінші тапсырма компьютер арқылы қойылды. Екінші топта бағаланды. Үшінші тапсырмада топта бағаланды. Топ басшылары білім алушылардың топтағы жұмыстарын бағалап шықты. Байланысқа 3Q әдісін алдым. Білім алушылар ең қызық болған және ең қиын болған тапсырмаларды атап шықты және сабақтан алған өздеріне қажет деген дүниелерді атады. Енді ең қызық болғаны деп бұл ұйқас табу және коллаборацияны анықтау дегенді атады. Және ең қиын тапсырмаларда бұл буын және буынақтарларын түрлерін ажыратуда қиналамыз деді. Өлең жазуда және кейбір сөздердің мағыналарын бірді-екілі оқушы түсінбедік деп айтты. Енді келесі сабақта осылар бойынша тапсырмалар құру керек болады. Және қажет деген, өздерімізге қажет деп алған дүние бұл Ахметтің адамгершілік жайлы сөздері, жаңағы өлеңі деді, және асыл мен жасық деген сөздердің мағынасын айыру деді. Жақсы, жалпы адамгершілігі мол адам болу керек екен, еңбек ету, бейнет, ал бейнеттің арты зейнет екен түсіндік деген сияқты
әңгімелер айтылды. Енді сабақтың мазмұнына сай үйге мынадай тапсырма берілді: мен адамдық диқаншысы тақырыбында эссе жазыңыз. Енді топ басшыларының бағалаулары және балалардың сабаққа қатысулары, үй тапсырмасына жауап берулері барлығы да яғни осы жерде қаралып, мынандай сабақтың нәтижесі шықты. Яғни 10 балды 4 бала алды, 9 балды 4 бала, 8 балды 3 бала, 7 балды 4 бала, 6 балды 2 бала, 5 балды 2 бала алды. Бұл жаман нәтиже емес деп ойлаймын. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.